Түркияның ескі шегір қаласы бейіл түрк әлемінің мәдени астанасы мәртебесіне ие. Осыған орай, түрк сойға мүше өлдердің ЮНЕСКО істері жөндегі ұлттық комиссиялар мен комитеттерінің төртінші кеңесі ескі шахарда өтуі маңызы зор игі шараға баланды. Бейіл кеңеске 14 елден 135-ке жуық халықаралық сарапшылар, ғалымдар мен қоғам қайраткерлері қатысты. Олар бір ауыздан түркі дүниесінің адамзат өркениетіне қосқан үлесін сөз етіп, оның әлемдік деңгейде мойындалып, насихатталуы тиіс екендігін айтты. Былтыр бұл жиын Астанада өткен болатын. Ескішер бейіл түркі әлемінің мәдени астанасы болғандықтан қазір жақсы дәстүр қалыптасты деп есептейміз. Былтыр Астанада бірқатар маңызды шешімдер қабылданған болатын. Солардың арасынан ЮНЕСКО-ға ұсынылған мәдени мұраларымыз қазір ЮНЕСКО-ның қарауында. Бұл біз үшін өте қуанышты жайт. Сондықтан түрк мұраларын ортақ қарау және түгендеу мәселесінде түрк сойдың атқарып жатқан шараларына үлкен ризашылық білдіреміз. Алқалы жиынға қатысушылар түрк әлемінің мәдени, табиғи және деректі мұра нысандарын сақтау мен түгендеу мәселелерін жан жақты талқылады. Түбі бір түркі жұртының түп тамыр саналатын қазақ жерінде тарихи маңызды мекендер мен құнды жәдігерлер жеткілікті. Ескі шекерге келген қазақстандық ғалымдар түркі өркениеті өріс алған Марқакөл, Мерке мен Берғара шатқалын, Қаратауды және өзге де тарихи нысандарды ЮНЕСКО-ның мәдени мұра қорғауына ұсынуда. Қазақстан 14 мәдени мұра объектісі мен 7 табиғи объектілерін ЮНЕСКО-ның тізіміне ұсынып отыр. Осы жерде біздің азаматтар сол объектілер туралы мәлімет беріп, біз орта бір шешімге келіп отырмыз. Мен ойлаймын, болашақта бұл біздің Қазақстан мәдени мұрасы ЮНЕСКО-ның тізіме кірген кезде ол ары қарай мемлекетіміздің мәдениеті мен және туризмнің дамуына үлкен әсерін тигізеді деп ойлаймыз. Түрк сойы мен ЮНЕСКО ұйымының өзара тығыз ынтымақтастығының арқасында түркі жұрты мәдени құндылықтарын түгендеп, насихаттауға мүмкіндік алды. Және бұл мақсатта туыс елдердің тұтас болуы жемісті нәтижелерге жетелеуде. Ержан Жүніс, Лаура Четин, Түркияның ескі шекер қаласынан.